Сәлеметсіздерме, құрметті аналар, ұстаздар. Келіп жеткен 8 Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Мерекелеріңіз мерейлі болсын. Күндеріңіз көңілді болсын. Құрметті ұстаздар, ата-аналар, жалпы әйел қауымы, сіздерді мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық және бақыт тілейміз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Ана, не деген мейірлі, не деген шапағатты сөз еді. Осынау үш әріптен құралған қасиетті сөздің түбінде ұлы сезім жатыр. Сезім мен қасиеті бар, махаббатты мен шапағатты сыйдырып тұрған ұлы ана сезімі, анашым, қуанышым атты бейне құттықтаумыз. Аналар сіздерге арналады. Қабыл алыңыздар. Ана деген сөзді есту, оны іштей қайталау, сыртқа шығарып айту керемет сезім. Өйткені сол тіршілік иесінің арқасында сіз қазір осы шығарманы оқып отырсыз. Сіз барсыз, сіз дүниеге келдіңіз. Аналарымызға айтарымыз, өміріңізге көркемдік сыйлайтын сәулетті, ал әулетіңіз дәулетті болғай. Лайым ортамызда жыры-нұры ұлағатты ұйытқысы болып, жасыңызға жас қосыңыз, көңіліңізде көктем әні шырқалсын. Денсаулығыңыз қуатты, ғұмырыңыз шуақты болғай. Ұрпақтарыңыздың қызығы мен қуанышын көруге жазсын. Анамызға мол бақыт, қажымайтын қажырлы күш-қуат. Сонымен қатар әрине бірінші байлық, денсаулық тілейміз. Жүргенің кезінде сондай өз баласына ғана емес, әлемнің баласына орын бар. Өйткені ана мен бала бір-бірі үшін жаралған. Қос сөздегі бір ұғым. Барында анамызды қуантайық, күлдіртейік, олар бәрінен лайық. Ерлік еткен біз үшін, еңбек еткен біз үшін, еркелеткен біздерді, еркіндеткен біздерді, аялаған, баптаған, асыраған, сақтаған, сақтандырып күндеппен айтып бәрін үйреткен. Анамызға мың алғыс. Өмір сыйлаған анашым, өзіне мен ризамын. Аяулы менің анашым, қайдар сенде сағынам. Аяулған алақының маңдайынан сипаған. Мен бақытты баламын, өскен соң бағамын, алғысына аламын. Аяулы сүйікті аналарымыз, Шәкәрім мен Мұхтар сіздерге ән тарту етеді. Қабыл алыңыздар. Мәңгі жарық күн сыйлаған маған, бір адам бар ол өзіңсің ана. Мейірімді бір өзіңнен алам, жылуды да жүрегіңнен алам. Ардақты анам, аяулы мамам. Суық күнне тоңбады ма деп, әлде жолы болмады ма деп, жалғызсырап қалмады ма деп, мені ойлап қам жемеші мама. Саған тартқан менің күлгенім, сенің арқаң жазылып жүргенім, қасыңдамын әркез біргемін. Мені ойлап қам жемеші мама, мені ойлап қам жемеші ана. Сен қуансаң мен бірге қуанам, саған ғана сенемін жұбанам. Аспандағы ай күнімсің маған, баға жетпес байлығымсың анам. Ардақты анам, аяулы мамам. Суық күнде тоңбады ма деп, әлде жолы болмады ма деп, жалғызсырап қалмады ма деп, сені ойлап қам жемеші ама. Саған тартқан менің күлгенім, сенің арқаң шалқып жүргенім, қасыңдамын әркез біргемін. Мені ойлап қам жемеші ама, мені ойлап қам жемеші ама.
Дүниедегі құдіреттің бәрі, ананың тілегі, ананың жүрегінің мықтылығының арқасында жүзеге аспақ. Ал ақ самайлы, аяулы да ардақты әжелеріміз болмаса, аналарымызға да бұл жарық дүние есігін ашпас еді. Ақ самайлы әжелеріміз, 8 наурыз мерекесі құтты болсын. Жан жадыратар қуаныштарыңыз мол болсын. Денсаулықтарыңыз мұқалмасын. Балаларыңыз жетіп мұратқа, солардың қуаныштарына кенеле беріңіздер. Әжелер, сіздерге тілейміз ұзақ ғұмыр. Көктем мерекесі көңіліңізге қуаныш сыйлап, жүзіңізге нұр шашсын. Шаңырақтың берекесі таусылмай, ортамызда ақылшымыз болып отыра беріңіздер. Маған ақыл беретін, әжем менің асыл жан, сипап жақсы көретін құлыным деп басымнан. Мейірімін тербеткен, жақсылыққа үйретіп, жамандықтан шектеткен. Мен де ақылды боламын, ер жетіп әже үмітін ақтаймын. Қыз өссе елдің көркі, гүл өссе жердің көркі демекші 8 наурыз мерекесі қыздарымыздың да мерекесі. Қыз емес қыздың аты қызыл алтын, көрінер толған айдай жүз жарқын. Үлкеннің алдын орап сөз сөйлемес, халқының сақтай білген ізгі салтын демекші. Сүйкімді, ақылды қыздарымызды әкелер атынан құттықтап, өмірдегі бар жақсылықты тілейміз. Тәрбиелі, инабатты, саналы болып өссін. Біз қыздарымызды мақтан тұтамыз. Қымбатты аналар, ұстаздар, қыздар, сіздердің аттарыңызға айтылатын ақ алғыстар мен жылы сөздер еш уақытта толастамасын. Көктемнің басымен келетін мерекелік көңіл күй сіздердің сергектіктеріңіз бен күш жүгерлеріңіздің қуат көзіне айлансын. Сіздерге және отбасыларыңызға мол бақыт, береке, шаттық, зор денсаулық, болашаққа зор сенім, көтеріңкі көңіл күй тілейміз. Жылдан жылға табиғаттың тамаша мерзіміндей, көктемдей құлпырып жасара беріңіздер. Біз сіздерді ардақтаймыз, жақсы көреміз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Назарларыңызға рахмет.